Бақытты күшік. Түгі үлпілдеген, құлағы тікірейген Томпақ атты күшік ақ борықтай ерекше болатын. Бір күні сол әппақ күшік томпаңдап жүріп, байқаусызда ашық қалған қақпадан көшеге шығып кетеді. Күшік бұрын-соңды көрмеген әлемге тап болды. Шеті көрінбейтін жол бойында алуан түрлі гүл жайқалып тұр. Арасында әсем көбелектер жасырынбақ ойнап жүргендей алаңсыз ұшып қонып жүр. Ал аспанда құстар қалықтайды. Шөп арасына торын салып, керіле қалған өрмекші де, жапырақ астынан күшікке тесіле қарап қалған жұлдыз құрт та, аузына әлдене түстей ұясына асыққан құмырсқа да ақ күшіктің назарынан тыс қалмады. Бұл көріністің бәрі күшікті таңырқатып, жүрегін елжіретті. Ол бәріне түймедей қара көзімен мейірлене қарап, кіп-кішкентай құйрығын бұлғаңдатты. Сосын ойланбастан алға қарай құлдыраңдай жөнелді. Айналасының әдемілігіне, табиғаттағы қайнаған қызу тіршілікке қызығып, аң-таң болған күшік бір уақ анасын да, ұяластарын да ұмытып кеткен еді. Кенет аспанды бұлт торлап, дауыл тұрды. Найзағай жарқылдап, жаңбыр құйып кетті. Ақ күшік сонда ғана үйіне қайту керегін ұғып, жан-жағына алақтай қарады. Таныс мекенді іздей бастады. Алайда үйінен ұзап кеткен күшік қайтатын жолды таба алмады. Сабалай құйған жауыннан жол ми батпаққа айналып, күшікке бір қадам алға басу мұң болды. «Анашым!» деп үре бастады. Бірақ ақ күшіктің әлсіз даусын ешкім естімеді. Суға малынып, батпақ-батпақ болған күшік әлсірей, үйіріле соққан желден ығып, бір ағаштың түбіне бүрісіп жата кетті. «Жаңбыр, жаңбыр, – деді Томпақ. – Біздің үй қайда, айтшы?» Сол кезде жаңбыр суынан жіңішке жылға пайда болып, бұған жол көрсеткендей жорғалай жөнелді. «Рақмет, жаңбыр», – деді де Томпақ томпаңдап, жылғамен жарыса жүгіріп кетті. Сәлден кейін жаңбыр да тынды. Жылға да жіңішкеріп барып жоғалды. Жел гулеп тұр. Томпақ енді желге жалынды. «Жел, жел, менің үйім қайда екенін көрсетші!» Сол кезде жел қатты күшейіп, бір екпінімен Томпақты артынан итере жөнелді. Томпақ дедектеп желдің ығымен кете барды. Бір кезде жел де басылды. Томпақ та тоқтады. Көкке көз тастап еді, бағанағы қабағы қатулы бұлттар күлімсірей бастапты. Олар басын иіп, қолын алға шығарып, күнге жол беріп жатыр. Алға ұмтыла шыққан күн жан-жағына қарай бастады. «Күн, күн, – деді Томпақ. – Маған үйімді көрсетші!» Сол кезде жарқ еткен күн шапағы қарсы беттегі төбешікке құйылды. Томпаңдап төбешікке шыққан Томпақ өз үйінің ақ шаңқан қабырғасын көрді. Қуанып кеткен күшік көзі сығырайтып күнге әрең қарады. «Рахмет, алтын күн, рахмет!» Томпақ үйіне асықты. Жаңбырмен, желмен, күнмен достасқан күшік сондай бақытты еді.